Жас өте келе көздің көруі нашарлайды. Кейінгі жылдары іштен туа біткен ауру, су қараңғы, глаукома көптеп жиі кездесіп жүр. Сонымен қатар адамдар қызылша, шешек, туберкулез ауруларымен ауырған кезде көздің қабынуына әкеп соғады. Көз ауруын алдын ала емдемесе, байқамаса, асқындырғаннан соң су қараңғы соқырлыққа айналып кетуі мүмкін. Қартайған тұста дәрігерге жүгіріп, дәрігердің дәрісінен қайтпаса, операцияға дейін барып жатамыз. Сондықтан да алдын алу үшін, көзді емдеу үшін Мерн Хелс компаниясының керемет өнімі Каротен Плюс жайлы сіздерге айтып өтейін. Қызыл күрең ассидия Жапон теңізінің ерекше жануарларынан жасалған. Ассидия сығындысы катаракта мен глаукоманың алдын алудың жақсы жолы. Көздің шаршауын жеңілдету, көру өткірлігі мен жарықтығын арттыру үшін күніне 1 шай қасық ішу жеткілікті. Қызыл күрең ассидия темір тапшылығы анемиясына көмектесетін темірдің бай көзі болып табылады. Бұл өнімді ішкенде темір тапшылығы анемиясынан құтыласыз. Көру өткірлігін жақсартады. Холестерин алмасуын қалыпқа келтіреді. Сонымен қатар тері қартаюын алдын алады. Сондықтан да көзіңізге Каротен Плюс витаминін қабылдауды ұмытпаңыз.